Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрасыл. Біз бүгін Майнкрафттан бір программа тартатын боламыз. Бізге мынандай программа керек. Постройка для Майнкрафт деген кіреміз. Енді бұдан бүйтеміз. Үйлер, әртүрлі нәрсе соғады, міне. Мына жақтан постройка мынандай, сосын ойындар, ойын, міне, пятки дейді. Сосын әртүрлі ойындар. Енді осы жерде біз енді не құрастырамыз? Біз мына үйді құрастырайық. Реклама бітсін. Мен мына неге құрастырамын? Құрастырайын. Құрастырды, готово деп шықты. Открыть Майнкрафт. Осы ашылғанда қазір көреміз. Кіреміз, қазір көреміз. Мынанда үй тұр, міне. Мынау енді мен істегенмін өткенде, өзім постройка істеп. Білмеймін енді. Міне, үй, бірақ тек жерге істеу керек. Соны мен білмеппін. Мынандай күшті, әдемі үй. Сосын не бар екен? Дым жоқ. Дым жоқ. Міне, шай ішетін жер, бассейн. Көрдіңіздей, мына кафе, машина екен мынау. Гонщик, мынау мынандай машина, гонщик. Көрдіңіздер ма? Осылай әртүрлі нәрселер бар. Сөйтіп өздеріңізге мындай үй соғып, әртүрлі нәрселер істеуге болады. Сіздермен бірге болған мен, Нұрасыл. Лайк бас, комментарий жаз. Видеоның соңына көргеніңізге